Баршаңызға қайырлы күн достар, сіздермен Еркежан. Біз бүгін ауызда еритін өте дәмді және жылдам жасалатын жидек қосылған сүзбелі бәліш, яғни пирог дайындайтын боламыз. Бір жасағаннан шығатын бұл пирогты тапсырысқа пісірсеңіздер де болады. Ең алдымен бір жұмыртқамызға 50 грамм қантты қосып, жақсылап араластырып, қантымызды ерітіп аламыз. Міндетті түрде видеоны өткізбей соңына дейін қарап, менің каналыма тіркеліп, лайк басып, жанында қоңырау белгісін басуды ұмытпаңыздар. Електен өткізілген 200 грамм ұнымыздың үстіне жарты шай қасық разрыхителді қосамыз. Үстінен бөлме температурасында тұрған 82% сары майымызды қосып, жақсылап түйіршік қалмайтындай етіп араластырамыз. Сары майымыздың майлылығы да 72%-дан төмен болмауы қажет. Үстінен қанты еріген жұмыртқа қосылған қоспамызды құйып, жұмсақ қамыр елейтін боламыз. Қамырымыз елеп жатқан кезде үстінен артық ұн, су қосудың қажеті жоқ. Міне бізде осындай жұмсақ қамыр шығады. Қамырымызды пакетке салып 10 минутқа холодильникке тындырып қоямыз. Қамырымыз тынғанға дейін пирогымыздың салмасын дайындаймыз. Салмамыз үшін 300 грамм жұмсақ сүзбе, 200 грамм 20% қаймақ және 2 жұмыртқамыздың үстіне 130 грамм қантымызды қосамыз. Үстінен бір ас қасы кукурузный крахмалды қосып, жақсылап толық араластырып аламыз. Салмамызды араластырып алғаннан кейін блендердің көмегімен толықтай түйіршік қалмайтындай етіп езіп аламыз. Он минут өткеннен кейін қамырымызды холодильниктен алып, оқтаумен жайып, формамызға біркелкі етіп орналастырамыз. Формамызға қамырымыз жабыспау үшін астына пергамент қағаз төстеп, жан-жағын сары маймен майлап аламыз. Менде міне осындай диаметрі 24 сантиметрлік асты алынатын пирогқа арналған форма. Дайын болған салмамызды қамырымыздың үстіне құйып, піскен кезде беті жарымау үшін 1-2 рет сілкіп, жан-жағына тигізіп аламыз. Артық шығып көрініп тұрған қамырларымызды шанышқының көмегімен осылай біркелкі етіп басып аламыз. Пирогымыздың үстін піскен кезде әдемі көріну үшін кез келген жидектермен әрлесеңіздер болады. 180 градуста қызып тұрған пеште 30-35 минут пісіреміз. Дайын болған пирогымызды бірінші толықтай суытып, сосын холодильникке 1-2 сағатқа қойып қоямыз. Міне осымен біздің ауызда еритін өте дәмді жидек қосылған сүзбелі пирогымыз дайын. Ас болсын!